Қыз келіншектер бұл күнді барынша мерекелік көңіл күйде қарсы алғанды қалайды. Осы тұста облыс әкімдігінің ұйымдастыруымен аймақтағы әйелдер қауымына садағаты орталығында шара ұйымдастырып, облыстық драма театрда қойылым ұсынылды. Бір сөзбен күн бұрымдылардың мерейін асыруға арналады. Гүлдана Айдарқызы әңгімелеп берсін. Садағату мергендік өнер. Бүгінде сұр мергендердің атқан оғы жерге түспейтін садағату өнері ұлттық спорт түрі ретінде дамып келе жатыр. Ал бұл спорт түріне облыс жұртшылығының қызығушылығы жоғары. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, керемет садағату орталығында аймақтағы әр салада істейтін әйелдер қауымы өз бақтарын сынап садағатып көріп жатыр. Барлығы мерекелік көңіл күйде. Ұлттық салт-дәстүріміз дәріптеліп жатыр. Көріп қуанып, өзіміз жаңа садағатып, қолымызбен ұстап көріп жатырмыз. Бұның бәрі жақсы іс-шара деп өзім ойлаймын. Қазақстандық аруларымызды, үлкен мерекесімен аналарымызды осындай үлкен мерекемен құттықтаймыз. Жақсылықтар болсын, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Мерекелік шараға Зайсан ауданының тұрғыны Гүлбарам Уәлиева да қатысты. Ол ғұмырының 30 жылдан астам уақытын мәдениет саласына арнаған. Бүгінде көп балалы ана күміс алқа иегері. Мәдениет Майталманы 52 жасында алғаш рет садақ атып көрді. Өзім бірінші рет кеп садақ атып тұрмын. Қаншалықты қазақ болсаңдар қолымызға алып көрмеген екенбіз. Өте керемет әсер алып тұрмын. Барлық әжелерімізді, апаларымызды, жеңгелерімізді көктемнің алғашқы мерекесі, халықаралық әйелдер күні мерекесімен құттықтаймын. Садақ атудың пайдасы мол. Ол адамның ептілігін арттырып, көз қыралығын жақсартады. Сонымен қатар адамды сабырлы болуға, өзін өзі тәрбиелеуге, адам бойына сенімділік ұялатуға көмектеседі. 20-шы ғасырдан бастап ата-бабаларымыз ең басында бұл жерде аңшылық аулау мақсатында пайдаланған болатын. Одан кейін уақыт өте келе бұл садақ ату жаңағы жауларымыздан қорғану мақсатында пайда болған. Осы садақ атудың бірнеше стилі бар. Еуропалық стиль, азиаттық стиль деген сияқты бірнеше стильдеріміз бар. Осының барлығын түсіндіре отырып, садақ үйретеміз. Ары қарай Шығыс Қазақстанның әр ауданы мен қаласынан келген әйелдер қауымы облыстық драма театрда комедия жанрындағы қойылымды тамашалады. Театр деген ол бөлік бір әлем ғой. Бұл енді соған ішіне мына актерлардың қойылымдары керемет болды. Комедия жанрында болды бүгінгі міне спектакль. Соған біз өте көңіліміз өте көтеріліп қалды. Күнделікті жұмыс неден жақсы демалып, мына актерлардың ойындары шыңдалғаны көрініп тұр. Өте жоғарғы деңгейде. Бізге осындай 8 март аясында бізге мерекелік осындай жоспар жасағандарыңызға көп-көп рахмет. Ұйымдастырушылар екі күндік экскурсияда елдер қауымын барынша қуантуға тырыстық дейді. Белсенді осы ханымдарымыз бен ханшайымдарымызға бір ерекше ілтипатымызды білдіріп алып саналады. Осы жылы осындай мәдени шараны бір күн бұрын ұйымдастырып, атап өтіп, көңілдерін ерекше көтеру біздің басты мақсатымыз болып табылады. Шараға аймақтың қоғамдық өміріне белсене атсалысып, әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосып жүрген 25 қыз келіншек қатысты. Гүлдана Айдарқызы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.